Номері 8-ші дәріс. Тақырыбы микропроцессорлық жүйенің құрылымы. Жоспары. 1-ші микропроцессорлық жүйенің құрылымы. 2-ші процессор жұмысы. Микропроцессорлық жүйенің құрылымы. Микропроцессор жад жүйесі мен енгізу-шығару құрылғыларымен бірге жұмыс істейді. Жадта орындалатын тапсырма бағдарламасы алғашқы аралық мәліметтер және қорытынды нәтижелер сақталады. Енгізу-шығару құрылғысында құрылғысы мәліметтерді енгізу және шығаруды орындайды. Микропроцессор бағдарламаны орындайды және барлық құрылғылардың жұмысын басқарады. 6-1 суретте микропроцессорлық жүйенің құрылымы көрсетілген. Жүйе модульдік қағида бойынша құрылған және модуларалық байланыстың магистралды шиналық байланыстыруы болады. Микропроцессордың жад және енгізу-шығару құрылғыларымен өзара әрекеттері жад пен енгізу-шығару құрылғыларына жүгінуі тәсілін таңдауды микропроцессорлық жүйенің ішкі интерфейсі мен адрестеу жүйесін жасауды талап етеді. Жад пен енгізу-шығару құрылғыларының өзара әрекеттесуін ұйымдастыру тәсілі бойынша жүйені ұйымдастырудың екі нұсқасы болуы мүмкін. Адрестерді бөлісу, ішкі жүйелерді бөлу. Адрестерді бөлісуде жүйенің барлық элементтері енгізу-шығару құрылғылары мен зат құрылғыларын сәйкестендіру үшін ешқандай арнайы сигналдар түрлендірілмейді. Жад ұяшығы тәрізді адрестеледі. Шинаға берілетін адрестің міндетін анықтау мақсатында жад пен енгізу-шығару жүйесі мен шифры ашылады, және де мұндай жүйеде арнайы енгізу-шығару командалары қолданылмайды. Барлық адрестер өрісі бұл жағдайда жад пен енгізу-шығару құрылғылары арасында үлестіріледі. Жад пен енгізу-шығару құрылғылары арасында адрестерді бөлісу қолданылатын құрылғыны көрсету үшін бір немесе бірнеше адрестік линияларды бөлумен жетеді. Бұл тәсіл адрестік жад мөлшерін 2 есе азайтады. Сондықтан жад мөлшері азғантай жүйелерде ғана қолданылуы мүмкін. Бір немесе одан да көп адрестік линияларды қолдану құрылғыны сәйкестендіру үшін бір немесе одан да көп адрестік линияны басқару шинасына айналдыру түрінде көрсетуге болады. Кішігірім микропроцессорлық жүйеде енгізу-шығару командаларының орнына жадқа жүгіну командасын қолдану бұл тәсілдің артықшылығын көрсетеді. Микропроцессорлық жүйеде енгізу командасы бойынша қажетті деректердің микропроцессорлық аккумуляторына қарапайым жүктелуі жүргізіледі. Жадқа жүгіну командасы деректерді өңдеуде өте икемді мүмкіншіліктері болады. Ішкі жүйелерді бөлуде барлық микропроцессорлық жүйе бірнеше ішкі жүйеге жад, енгізу, шығару стек бөлінеді. Әрбір ішкі жүйе аумағында барлық адрестер жиынтығы қолданылады. Барлық жүйенің ішкі жүйелерге бөлінуі микропроцессордың арнаулы шығысында пайда болатын басқарушы сигналдар көмегімен болады. Әдетте бұл сигналдар микропроцессордың шығысында немесе деректер шинасында шектеулі уақыт аралығында, мысалы так бойы, ұсталынады. Егер сөз күйін немесе басқару сигналдарын ұзақ мерзімде сақтау қажет болса, онда микропроцессорлық жүйе құрамына жүйенің арнаулы регистр күйін енгізеді. Магистралды түрдегі сәулетте интерфейс маңызды мәнді иеленеді. 6-1 суретте микропроцессор жад жүйесі мен енгізу-шығару жүйелерінің интерфейстері көрсетілген. Интерфейс деп ұштастыру құрылғысын айтады. Интерфейс деп жүйенің функционалды модульдерінің өзара әрекеттесуін қамтамасыз ететін аппараттық, бағдарламалық және құрылымдық құралдар жиынтығы түсініледі. Сонымен 6-1 суретте көрсетілген микропроцессорлық жүйені жоғары тиімді қолдану шарты микропроцессор, жад жүйесі мен енгізу-шығару жүйелерінің интерфейстерінің үйлесімділігі болады. Қарастырылған жүйе жұмысы тактілік импульстік генератормен синхрондалады.
Жүйе ақпаратты жіберілу командаларымен жұмыс істейді. Микропроцессор жад, микропроцессор енгізу-шығару құрылғылары, жад енгізу-шығару құрылғылары. Алтыда бір суретте микропроцессорлық жүйенің жалпы құрылымы көрсетілген. Ол туралы жоғарыда бұған дейін осы дәрісте айтылды. Мұндағы на қысқартып жазудағылары МП бұл микропроцессор, ТИК тактілік импульсті генератор, ОЕСқ оперативті есте сақтау құрылғысы, ТЕСқ тұрақты есте сақтау құрылғысы, ҚБТСқ бұл қайта бағдарламаланатын тұрақты есте сақтау құрылғылары, ЕШқ бұл деген енгізу шығару құрылғылары. Процессордың негізгі блоктары. Микропроцессор бұл бағдарламалы басқармалық құрылғы. Сандық ақпараттарды өңдеу және осы өңдеу процесін басқару үшін қолданылады. Және де бір немесе бірнеше үлкен интегралды сұлба түрінде орындалған. Процессордың негізгі блоктары мына суретте көрсетілген. Бұндағы бақы басқару құрылғысы. Арифметикалық, логикалық құрылғы, деректер регистрі, командалар регистрі, нау ішкі шина. Кез келген микропроцессор негізгі блогы командамен сәйкестендіру және бастапқы деректерге арифметикалық және логикалық әрекеттерді орындап ақпараттарды өңдейтін арифметикалық, логикалық құрылғы алқы болады. Деректер регистрінде, ал командалар регистрінде болады. Ақпараттарды енгізу және шығару арифметикалық логикалық құрылғы деректер регистрі мен командалар регистрі арасындағы өзара әрекеттесу процестерінің барлығын басқаруды көп функционалды басқару құрылғысы жүргізеді. Деректер командалар мен басқарушы сигналдары ішкі шина бойымен беріледі. Процессор жұмысы. Процессор оперативті жадтағы бағдарлама басқарумен жұмыс істейді. Деректер мен командалар алдын ала таңдау блогы арқылы оперативті жадтан кеш жадқа түседі. Кодты ашу блогы деректер мен командаларды екілік үлгіге аударады. Одан ары қарай процессор жұмыс істейді. Басқару құрылғысы сондай-ақ кезекті команданы шақыруға және оның типін анықтауға жауап береді. Арифметикалық логикалық құрылғы деректер мен команданы алып, көрсетілген операцияны орындап, нәтижесін бос тұрған регистрлердің біреуіне жазады. Ағымдағы команда арнаулы оған бөлінген команда регистрінде болады. Ағымдағы командамен жұмыс процесінде команда санағышы деп аталатын мән ұлғаяды. Енді ол келесі команданы. Егер көшу немесе тоқтату командасы болмаса, келесі команданы көрсетеді. Жие команданы операция жазбасынан бастапқы деректер ұяшықтарының адрестерінен және нәтижеден тұратын құрылым түрінде көрсетеді. Командада көрсетілген адрестер бойынша деректерді алып, қарапайым регистрге орналастырады. Алынған нәтиже алдымен регистрде болады, содан кейін командада көрсетілген өз адресіне ауыстырылады. Қорыта келе, бұл дәрісте микропроцессорлық жүйенің құрылымы туралы айтылды. Процессордың негізгі блоктары және процессордың қалай жұмыс істейтіні туралы баяндалды. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары келтірілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.